Кешір көрермен тікелей эфирде Астана Таймс студияда мен Қасымхан Толғатұлы және сурда аудармада әріптесім Айдана Өтегенова. Бүгін көретіндеріңіз. Су тасқынан зардап шеккен 202 отбасы тұрғын үймен пәтерге ие болды. Өңірлерде 628 жаңа үйдің құрылысы қарқынды жүруде. 25 миллиард теңге кредит кешірілді. Өзін банкрот деп жариялауға өтінім берген 100 мыңға жуық адамның ішінен 11 мыңы мақұлданды. Шымкентте банан пісіп жатыр. Жергілікті бағбандар өсірген экзотикалық жеміс көрші облыс тұрғындарының да қажеттілігін өтей. Су тасқынан зардап шеккен 202 отбасы жаңа баспанасының кілтін алды. Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан және Павлодар облыстарында 658 жаңа үй салынып жатыр. Сонымен қатар 596 отбасына 878 миллион теңгеден астам қаражатқа тұрғын үйді жөндеуге және қалпына келтіруге өтемақы төленді. 25 мыңға жуық отбасы 9,3 миллиард теңгеден астам соммаға 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде бір жолға төлем алды. Зардап шеккен өңірлерде барлығы 10740 тұрғын үй тексеріліп, 8168 нысан бойынша бағалау жүргізілді. Ал мал шығыны үшін берілген мемлекеттік көмек көлемі 1,3 миллиард теңгеден асты. Ақтөбенің Қобда ауданында тасқыннан зардап шеккен тұрғындар үшін 113 үй салынып жатыр. Жұрт 2 айдан кейін өз үйлерінде қоныс тойын тойлайды. Қобдада қарғын су 295 үйге кірді. Оның 150-і апатты жағдайда деп танылды. 1 мамырдан бастап су тасқынан зардап шеккендер үшін жаңа үйлердің іргетасы қаланды. Қазір Қобдада 89, Жарық ауылында 24 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Алғысым шексіз. Енді үйім деген әркімен өз үй өзіне әлдеқандай ғой. Енді өз үйімізді енді ансаймыз әрине, бірақ енді жаңа үйдің іргетасын күтіп отырмыз. Үкімет алада тұстап атқан жоқ. Үйімізді салып беріп жатыр. Енді адам қазіргі жағдайда төбемізде үйіміз болған дұрыс әрине, сол үйді енді күтіп отырмыз. Бұл жаңа үйлердің құрылысына демеушілердің көмегімен 15 мердігер мекеме жұмылдырылған. Үйлер 80 шаршы метрден бір типтік үлгіде болады. Бұл жерде тағы осындай 126 баспана салынады. Қалғанына жаңа 37 үйге инженерлік инфрақұрылым тартылу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Барлық жұмыстар негізі 2 ай мерзімге жоспарланып тұр. Осы шілде айының және тамыз айының басына аяқталу жоспарланып тұр. Қобда, Ойыл және Ырғыз ауданын қосқанда 645 отбасыға жаңа үйлер беріледі. Ал 431 отбасы өз қалауы бойынша дайын үйлерге қоныстанбақ. Бақыт Қазанғапқызы, Нұркен Жалмұхан, Астана Таймс, Ақтөбе облысынан. Қостанай облысы Жангелді ауданында су тасқынан зардап шеккендерге үй салынып жатыр. Тәуіш және Көлғамыс ауылдарында 41 баспана тұрғызу жоспарланған. Оған 5 құрылыс компаниясы жұмылдырылды. Бір үйдің ауданы 80 шаршы метр. Баспананың құны 29,5 миллион теңге. Баға ауданның алыстығы мен логистиканың күрделілігін ескере отырып бекітілген. Сонымен қатар Қазақстан халқына қоры үйлердің құрылысын жобалау және техникалық қадағалау қызметтерін төлейді. Бұл олардың сапалы орындалуын қамтамасыз етеді. Бұған қоса тұрғындарға 10 гектар жер беріледі. Аманат партиясының өкілдері қарғын судан зардап шеккен Атырау облысындағы Қызылқоға ауданы тұрғындарына және Ақтөбе облысы Қобда ауданы жұртшылығына құқықтық кеңес берді. Республикалық қоғамдық қабылдау мамандары әр тұрғынның сұрағын жеке-жеке тыңдады. Атырау облыс орталығынан шалғай жатқан Қоныстану ауылында тасқын судан қауіп төнген кезде 5 үй, 3 шаруа қожалығы суға кеткен еді. Мәселен, Жұлдызай Бақтыбаеваның үйі су астында қалған, ішінен киім кешегінді алып үлгермеген. Оның ішінде мысалға заттарымыз кетті, киімімізді алмай қалдық, балдарымның киімі бар, холодильник, кірмешіна, бытовая техникаларымыз бар, үйіміздің құлағанның ішінде жаңағы нелер бар ғой, бытовая техника, соған қандай көмек болады деген немен келіп едім. Енді жалпы алда жата болады, жағынан көмектесеміз деген айтты. Ауылға заңгерлер келген естіп, ауыл тұрғындары көптен шеше алмай жүрген өзге де мәселелеріне кеңес сұрай келді. Айта кетейік, қазір баспанасы зардап шеккен тұрғындарға үй салу үшін жер анықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар 28
8 отбасыға 369 200 теңге көлемінде бір жолғы темақ төленген. Тұрғындардың сұраған негізінен сол суға кеткен үйлерді бағалауға қатысты және жаңадан тұрғын үй алу мақсатында нау отбасы банкіндегі тұрғын үй баспана тағы да басқа жаңадан шығып жатырған бағдарламалардың қандай екендіктерін білуге арналды. Әрине барлығына да жан жақты толықтай сұрақтарына жауаптар берілді. Сондай ақ қоғамдық қабылда Ақтөбе облысы Қобда ауданында да өтті. Оған су тасқынынан зардап шеккен 30-дан астам тұрғын түрлі мәселемен келді. Аманат партиясының өкілдері халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Өңірде жыл басынан бері 11 қоғамдық қабылда өткізіліп 75 азамат заңгерден кеңес алды. Азаматтардың көпшілігі мүлікті бағалау, өтемақыны төлеу мәселелерін көтеріп отыр. Барлық сұрақтарға тиісті мемлекеттік органдар, ол мемлекеттік органдар, әділет басқармасы бастаған юристер, нотариустер өзінің түсініктеме жұмыстарын берді. Қабылдауда болғандардың көпшілігі суға кеткен үйінің дұрыс бағалануы, бұрын құжаттарының бұрыс болуына байланысты қайта рәсімдеу шаралары, мұрагерлік жолмен баспана рәсімдеу және өзге де өзекті мәселелермен жүгінді. Айбек Салдатбек, Бақыт Қазанғапқызы, Базаргүл Нәдірқызы, Астана Таймс. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев елімізге ресми сапары аяқталған Малайзия премьер-министрі Ануар Ибрагимді елорда әуежайынан шығарып салды. Өз кезегінде Ануар Ибрагим құрмет көрсеткен үшін мемлекет басшысына алғыс айтты. Қасым Жомарт Тоқаевты туған күнімен құттықтап торт сыйлады. 5845 бала ұлттық қордан үлесін шешіп алды. Олардың бәрі биыл 18 жасқа толғандар. Былтырдан бері сүйіншілеген жоба осы жылы іске қосылған еді. Ақпаннан бастап әр баланың шотына 100 доллардан аударылған. Бұл қорда жиналған ақшаның 50%. Ақжолтай хабарды естіген атана балам ұлттық байлықтан үлес алды деп бүркін аспанға атып қуанды. Өйткені бұл бала болашағына негіз болатын негізгі капитал. Жыл сайын түсетін төлем осымен қатып қалмайды. Аға еселенуі мүмкін, ол қалай жүзеге асады, Аружан Затабек мамандармен тілдесті. Әр отбасы ұлттық байлықтың игілігін көру керек. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 2022 жылы 1 қыркүйектегі әділетті мемлекет, бір тұтас ұлт, берекелі қоғам атты халыққа жолдауында осылай деген. Президент үкіметке ұлттық қор балаларға атты жаңа бағдарламаны жүзеге асыруды тапсырды. 2024 жылдың 1 қаңтарынан бастап қордың инвестициялық табысының 50% балалардың есеп шотына түсуі тиіс деп шегеледі. Президент пәрмен бергеннен кейін тиісті ведомство мен парламенттің қос палатасы жобаны әзірлеп, иін қандыра пысықтап шықты. Артынша мемлекет басшысы заңға қол қойды. Бұл хабар халық саны 20 миллионға жетті деген Ақжолтай жаңалықпен қатар шыққан. Тұрғындар бұл сүйінші хабарды қуана қабылдады. Өйткені ұлттық байлықты бөлу мүмкіндігі ұлттық қор құрылғалы бері 1 рет жүзеге асқан еді. Биылғы жыл берекелі басталды. Ақпан айы Ақжолтай хабармен келді. Биыл ұлттық қордан 7 миллионға жуық балаға 100 доллар 52 центтан түсті. Енді бұл ақшаны балалар кәмелет жасына толғаннан кейін білім алуға немесе үй сатып алуға жұмсай алады. Биыл ұлттық қордан балаларға 100 доллардан түсті. Алдыңыздар ма? Барлығына түсті. Қанша балаларыңыз бар? 5 баламыз бар. 5 балаға қанша теңге түсті? 5 балаға 500 доллар түскен шығар. Қуаныш болды, өйткені өскенде уже самалық кішкенде ақша болады. Өзі бір нәрсе істейді сол ақшамен. Ата-анаға қосымша көмек, егер мемлекет осындай көмектерін болашақ жастарға беріп тұрса, құбақып әрине жақсы. Біздің болашағымыз жастар ғой. Қордан алғашқы төлем алған 305 мың бала биыл 18-ге толады. Енді олар 100 долларды қайда жұмсайды? 18 жасқа толған азаматтар биыл өзінің ұлттық қордан бөлінген ақшасын қолдана алады. 1 мамырдағы статистика бойынша 5845 өтініш орындалды. Бұл дегеніміз осы өтініш берген азаматтарымыздың шоттарына бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры 585 мың ақш долларынан астам ақшаны аударды. Бала 18 жасқа толғанша шотта қанша қаражат жиналады? Елді алаңдатқан тағы бір сауал осы. Экономистер егер балаға ақша 1 жастан бастап салынса, 18 жасқа дейін 3,5 мың доллар жиналуы мүмкін дейді. Бірақ бұл көрсеткіш өзгереді.
менің пікірім бойынша бұл қосылатын 150-200 долларға шығу керек. Неге? Себебі президентіміз бүгінгі күнде жаңағы 60 миллиард долларлық ұлттық қорды 90-100 миллиардқа жеткізуге тапсырыс берді. Онда оның инвестициялық табысы да көбейеді. Сол инвестициялық табыстан балаларымызға көбірек ақша береміз. Сонда 18 жылда мәселен 250-ден болатын болса, бір 4000-5000 доллар ақша жиналады. Экономистің айтпағы мынау: төлемдер ұлттық қор активтерінің көбеюімен инвестициялық табыстың артуына байланысты ұлғаят. Яғни шоттағы 100 доллар құржатпайды, біртіндеп көбейе береді. Яғни балаңыздың шотындағы ақша өткен жылға қарағанда әлде қайда көп жиналуы мүмкін. Аружан Садабек, Олег Федоров, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс. Елімізде 97 мыңнан астам азамат өзін банкрот деп жариялауға өтінім берді. Оның 11 мыңы мақұлданып, 25 миллиард теңге кредит кешірілді. Айта кетейік, өзін банкрот деп жариялаған азаматқа 6 ай бойы тексеріс жүргізіледі. Жеке мүлкі болмау тиіс, несиесін бір жыл бойы төлей алмаған борышкердің қарызы кешіріледі. 75%-ға жуық өтініштерге біз мақұлдама жатырмыз. Ол неліктен деп. Ол деген енді кейбір кезде азамат біле тұра өзінің мүлігі бар, тіркелген мүлігі немесе қарыз сомасы көбірек екеніне қарамастан соттан тыс банкроттық рәсіміне беріп жатады. Ол енді осы адами факторға. Ал мүлікті жариялау декларациясының үшінші кезеңінде 3 миллион адамға міндеттелген, бил заңды тұлғалар, құрылтайшылар, кәсіпкерлер мен олардың жұбайлары тапсырады. Бүгін семинарда жалпыға бірдей декларацияны өзім тәртібі, мақсаттары, қандай мүліктерді бәрін тәртіп деген көрсету, соны бәрін адамдарды үйретеміз. Біздің семинар қатысушыларға қойған сұрақтарға жауап береміз. Енді жалпыға бірдей декларация бұл біздің бірінші тәжірибе, ондай тәжірибе болған жоқ. Одан енді сұрақтар көп көтеріліп жатыр. Сол туралы біз бәріміз сол семинар, осы семинарда талқылаймыз. Биыл Наурыз тұрғын үй бағдарламасы аясында 12 мың отбасы баспаналы болмақ. Жаңа бағдарлама мемлекет басшысының тапсырмасымен қолға алынған. Оған жыл сайын 200 миллиард теңге бөлінеді. Мемлекет басшысы Атырауда өткен ұлттық құрылтайда халықты баспаналы ететін жаңа бағдарлама енгізу туралы айтты. Президент бұл бағдарламадан қала тұрғындарымен бірге ауыл аймақтағы жұртта қалыс қалмауын міндеттеді. Осыдан кейін Наурыз бағдарламасы енгізілді. Бағдарлама барлығына арналған. Үй алуға ниеттілер депозит ашып, маусым айының соңына дейін өтінім бере алады. Бірінші кезекте жас отбасылар, моно қалалар мен аудандардың тұрғындары қатысады. Қазір бизнес процесстерді саралап жатырмыз. Енді жыл сайын қаңтар айында қазақстандықтар бағдарлама арқылы өтінім беріп, 2 ай конкурсқа қатыса алады. Жоспар бойынша әр жылы Наурыз мерекесі қарсаңында конкурстан өткен азаматтарды баспанамен қамтамасыз етіп, халық қоныс тойын тойлайтын болады. Экономистер жаңа бағдарламаның үйі жоқ тұрғындардың барлығына қолжетімді болғаны қуантады дейді. Сондай ақ халықтың осал топтарына 7, қалғандарына 9%-мен берілуі де әділетті екенін айтады. Жалпы мемлекеттің бұл енді инклюзивті экономикаға бағытталу, жалпы әлеуметтік экономикалық болып талғандықтан бұл бір көптеген адамдарға үміт отын сыйлайтын дүние. Сол үшін де мемлекет толыққанды болмаса да бір 5%-ын 8-10%-ға дейінгі мөлшерін, яғни әлеуметтік аз қамтылған азаматтарға берілетін жеңілдікке бар ипотекалық бағдарлама деп айтуға болады. Жаңа бағдарлама 8 жылға арналған. Осы аралықта мемлекет тарапынан жеңілдетілген жаңа ипотекаға 1,7 триллион теңге, яғни жыл сайын 2 миллиард теңге бөлінеді. Жалпы осы уақыт ішінде еліміздің 68 мың тұрғынын баспанамен қамтамасыз ету жоспарланған. Динара Жақсыбайқызы, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс. Жаңа мектеп жаңа серпін береді. Елімізде 2 жылда ерекше үлгідегі 369 мектеп салу жоспарланған. Оның 217-сі биыл пайдалануға беріледі. Ол мемлекет басшысының тапсырмасы негізінде қолға алынған жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында бой көтереді. Жоба білім ошағының жетіспеушілігі мәселесін шешіп, үш ауысымды мектептерді азайтады. Астанада 15 мектептің іргетасы қаланған. Оқу ғимаратында заманауи техникалық құрал жабдықтармен қатар қауіпсіздік шаралары толық қарастырылған. Биылдан бастап мына жайлы мектептерге жаңа талапқа сай отыратын орындықтар, немесе жаңағы интерактивный панель дейді, және де мектепке керек құрал жабдықтар жаңа талаппен алынады. Екі спорт зал болады, мысалы тамақтану орталығы да басқаша болады.
жена балаға өзінің көз тартымды болғаннан кейін мектептің өзінің білімін ұштатуға өзінің серпін беретін бір жайлы мектеп болады. Астанадағы Шарапат әлеуметтік қызмет көрсету орталығына Қазақстан халқына қоры қолдау көрсетті. Қордың демеушілігімен мекемеде түрлі аурулардың алдын алатын тұз шахтасы ашылды. Сонда аяқ жоғарғы және төменгі аяқтарға арналған жалпы соммасы 32 миллион теңге болатын оңалту құралдарымен жабдықтады. 64 жастағы Жұмағали Мағзумов орталықта 5 айдан бері тұрады. 4 жыл бұрын коронавирусқа шалдыққан соң тез ентігіп демікпе мазалайтын болған. Бұдан бөлек аяқ қолдары қақсап, сүйегі сырқырағанды шығарыпты. Қазір ол тұз шахтасында ем алуда. Жиі келіп тұрамыз. 10 күнде назын шеберет врачтар. Сосын физиолечилері бар. Өте жақсы бір жерде. Техникалар әкеп берген жаңа емделетін аяқ қолға солармен емделіп атырмыз. Өте жақсы. Сондықтан рахметімізді жаудырып отырамыз әрқашанда. Қор жарты жыл бұрын тарту еткен аппараттардың нәтижесі көп күттірмет. Бүгінгі күннің өзінде инсульт алып жағдайын ашарлап кеткен бірнеше адамның беті бері қараған. Кейбір адамдарымыз бір жақ қолы сал, аяғы сал болып қалады. Кейбір адамдарымыз оң жақ қол аяғы сал болады. Сол адамдарға ерекше көмегін кигізді. Ол результаты бар. Қазір ондай 4-5 адамымыз бар. Қазір жүре бастаған, қолын көтере бастаған, миларына көзін көріп қарпыған, мысалға сөйлеу қабілет, есту қабілеттерін жақсарта бастаған бар. 2022 жылы президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен құрылған Қазақстан халқына қоғамдық әлеуметтік қорының қайырымдылық бағдарламалары мен жобаларының жалпы құны бүгінде 200 миллион теңгеге жетті. Қор денсаулық сақтау, әлеуметтік қолдау және оңалту, білім беру, спорт және төтенше жағдай бағыттары бойынша халыққа қолдау көрсетеді. Деятельности фонда. Қор жұмысының басты принциптерінің бірі жиналған қаражатты тиімді жұмсау. Бағдарламалардың 50% медицина, дәрі-дәрмекпен қамту саласына бағытталған. Оның ішінде құны 1 миллиард теңге болатын ең қымбат инновациялық Золгенсма препаратын алған 13 бала бүгінде қалыпты өмір сүріп жатыр. Шамамен 400 адам өмір бойы қабылдауға қажетті дәрі-дәрмек алып отыр. Айта кету керек, қордың қамқоршылық кеңесі биыл су тасқынынан зардап шеккен аймақтарда үй салуға 10 миллиард теңге бөлу туралы шешім қабылдады. Нәтижесінде еліміздің 5 өңірінде 550 үй салынбақ. Мөлдір Жақан, Самат Орынбаев, Астана Таймс. Оралдық оқушылар бизнес әліппесін мектепте жүріп ақ меңгеріп жатыр. Аманат партиясының бақыт отбасы партиялық жобасы аясында жас өспірімдер ұсынған ерекше бизнес идеялар іріктеліп алынды. Мен болашақ кәсіпкермін байқауы 4 жылдан бері өткізіліп келеді. Бүгінгі соңғы сынға аудан мен қала мектептерінен үздік шыққан озық жұмыстар таңдалды. Шәкірттердің қазылар талқысына ұсынған еңбектері де бірінен бірі өтеді. Бір оқушы құйрық майдан таза өнім алып, оны сатуды ұсынса, енді бірі экоөнім биогум сөндіруді жолға қойғысы келеді. Мектепке кино қою мен чат-ботты дамытуды жоспарланғандар да қазылар алқасының көңілінен шықты. Жобаның мақсаты оқу процесіне енген пәннен білім алатын оқушылардың жалпы болашақ кәсіпкер ретінде қалыптастыруы, олардың құзыреттілігін қалыптастыру бағытындағы өздерінің практикалық жұмыстары болып табылады. Жалпы оқу процесінде бұл 10-11 сыныптарда оқылады. Әрбір оқу жылының соңында білім алған оқушылар өздерінің бизнес жобаларын мектептің қабырғасында қорғайды. Ұсынылған жұмыстарды сараптаған қазылар жобаның сол күйінде қалмауына ерекше назар аударды. Олардың айтуынша бизнес жоба өзін ақтайтындай өміршең болуы тиіс, осы талапқа сай деп танылған жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен марапатталды. Жұмысы 12 жобаның ішінен топ жарған Әли Кәрімов 14 жасынан бері шаш қиюмен айналысады. Бүгінде жеке кабинет ашып үлгерген бозбала болашақты әлемге әйгілі барбер болғысы келеді. Суббота, воскресенье күндері бос уақытымда осы өзім ғимарат жалдап отырмын, айына 25 мың теңге төлеп арендовать етіп, сол ғимаратта қазір қиып отырмын. Өзімнің 2 жылдан бері жинаған өзімнің клиентурам қалыптасқан, клиенттерім бар тұрақты. Осы шаш қиюдың арқасында ұялы телефонымды алдым, студент апама көмектесемін постоянно, отбасыма көмектесемін, өзімнің киім кешегімді аламын. Осы саланы дамытып, өзім жеке барбершоптың владельцы болғым келеді. Елордада жасанды интеллект еңбек нарығының трансформациясы атты республикалық форум өтті. Шараға еліміздің әр аймағынан шет мемлекеттерден 200-ге жуық адам қатысты. Онда тематикалық көрме мен бос жұмыс орын жәрмеңкесі өтті. Басты мақсат жасанды интеллектінің еңбек нарығына қазіргі және болашақ жағдайына әсер талдауын, технологиялар дамыту контекстінде еңбек қатынастарын бейімдеу және мамандарды дайындау. Шара Астана политехникалық жоғары колледжінің 30 жылдығына орай ұйымдастырылды.
Еңбек нарығын қазіргі таңда жасанды интеллектсіз елестету мүмкін емес. Сондықтан да қазіргі таңда студенттерге өте біз көп құзыреттіліктер беруіміз керек. Білім беру бағдарламасы аясында. Сондықтан да қазіргі таңда біздің колледж білім беру бағдарламаларын модульдерін, кәсіптік модульдерін ішінде осы жасанды интеллекті қолдану, одан кейін онымен жұмыс істеу пәндерін енгізіп отыр. Енді мына қызықты ақпаратқа қараңыз. Түркістан облысында мектеп оқушысы 207 елдің мемлекеттік туын жазбай танып астаналарын жатқа айтады. Австралия астанасы Канберра, Албания астанасы Тирана. Алтыншы сыныпта оқитын Бағлан Әбдіғапардың шетел астаналарының атауын жаттауға деген қызығушылығы үшінші сыныпта оқып жүргенде басталыпты. Ұстаздардың айтуынша Бағлан кішкентайынан өте зерек ізденімпаз бала. Ал оның әлем тануға деген қызығушылығы мен шет мемлекеттердің атауларын мүдірмей айтуға ынтасын алғаш өзінің атасы байқаған. Немересінің дарынын ашқан сол кісі. Атаның жас кезінде 127 мемлекетті, 127 мемлекет болған екен. Соның астаналарын және өзін атам жатқа білген. Атлас Мира деген кітаптан мемлекеттердің қай жерде орналасқандарын, қай теңіздің жанында орналасқандарын барлығын сол кітаптан білдім. Қызылордада халықаралық суретшілер симпозиумы басталды. Қылғаламда мәңгілік ел бейнесі деп аталатын шараға еліміздің түкпір-түкпірінен суретшілер жиналды. Сонымен қатар Өзбекстан, Қырғызстан республикасының өкілдері де бар. Халықаралық дәрежеде алғаш рет өткізіліп отырған симпозиум 4 күнге созылады. Осы уақыт аралығында қонақтар сыр елінің тарихымен танысып, көрікті жерлерін аралайды. Көрген және естіген дүниелерін бейнелейді. Сыртқы көзқараспен біздің тарихымызға өңірдің жалпы қазақ тарихына деген ол да бізге ерекше құндылық деп есептейміз. Бұндай шара дәстүрлі болып жатса, нұр үстіне нұр. Халықаралық симпозиумның мақсаты тарихи құндылығымызды сақтау, оны кейінгі ұрпаққа насихаттау дейді ұйымдастырушылар. Қазақтың тұңғыш ұлттық драма театрының сахна көркемдеушісі болған халық шебері Латипа Қожықовадан бастап, ағайынды Қожахмет пен Құлахмет Қожықовтар, Сахи Романов пен Салихаддин Айтбаевтар қазақ бейнелі өнерін дамуына үлес қосып қайталанбас өнер өрнегімен айрықша із қалдырды. Шараға келген қонақтар да дән риза. Олар аймақтың тарихи тұлғалары мен ғажайып көрінісін қылқалам арқылы жеткізу, мол мұрамызды сақтап қалудың бір көрінісі деп біледі. Сырдың топырағы тек қана жырға емес, бұл сурет өнеріне, өнердің баса салаларына да бай. Бұл жасы жеміс береді ғой деп ойлаймын. Осындай өзге осындай қамқорлық бола берсе, халықтың шара өнер орталығында қорытындыланады. Суретшілердің 4 күн бойы салған туындыларынан фотоальбом жасалып, көркем сурет галереясының қоржынына өткізілмек. Мөлдір Тоқтасынқызы, Жасұлан Мәлік, Астана Таймс, Қызылорда. Алматыдағы Қазақ ұлттық аграрлық университетінде табиғатты ұтымды пайдалану перспективалары және зияткерлік ауыл шаруашылығы мәселелері атты ғылыми конференция өтті. Шара ауыл шаруашылығы ғылымдарының докторы, білім беру ісінің құрметті қызметкері Нәзия Сүлейменованың 80 жас мерейтойы аясында ұйымдастырылған. Халықаралық деңгейдегі көрнекті ғалым 3 монография, 38 оқу құралы, 360-тан астам мақала мен ғылыми әдістемелік еңбектің авторы. Оның жетекшілігімен 5 ауыл шаруашылығы ғылымы кандидаты, магистрант, 10 PhD докторы дайындалды. Бала кезімнен өзімнің армандаған осы ауыл шаруашылығына біраз еңбегім сіңсе екен деп, бала кезімнен өзімді өзім дайындап келіп, осы аграрлық баяғы селхоз институтты таңдап келіп, қадам аттаған едім осы қара жаңыраққа. Алыс жақын шетелден келген қонақтар профессорды құттықтап, оның адамгершілігін құрметтейтінін айтты. Конференция 4 секцияға бөлінген, онда 100-ге тарта баяндама оқылды. Сондай-ақ елдегі жалпы су тапшылығын азайту, табиғи ресурстарды үнемдейтін жаңа технологияларды өндіріске енгізу сынды тақырыптар қамтылды. Бұл адамды айтатын болсақ, өзін бұл адам да академик пен профессорман деп өзі үлкен тұтпайды, келін балам деп қуанып қалады. Біз оның бір нәрсе сұрасақ, қолында жазған шығармыз, кітапларын бізге беріп, мынадан пайдаланың, одан пайдаланың, адамгершілік сипатында мен қатты құрмет қыламын. Оның
Одан қолына келе бермейді. Қарапайым, жүзде қарапайым. Халықты азық-түлікпен қамтамасыз етуде үлкен жұмыстар жасалып жатыр. Бидайдың егісін аздап 1 миллиондай гектарға төмендетіп, оның орнына майлы дақылдар егу деген проблемалар көтеріліп жатыр. Өйткені бізде бидай жеткілікті осы бағыттарға арналған көп дақылаттар, баяндамалар болады. Шымкент пен алматылық тұрғындары бірер аптада жергілікті жерде өскен банан жейтін болады. Түркістан облысының аумағында 5 гектар жылжайда тропикалық жеміс өсіп тұр. Сайрам ауданының аумағында жерсіндірілген бананның түркиялық анамыз сорты. Әніміне теретін күн жақын, мамандар жемісті өздігінен піскенге дейін үзбей отырмыз дейді. Сол кезде дәмде түл үйіріп, бойындағы дәрумендер мейлінше сақталатын айтады. Бір түптің өзінен алғашқы кезде кемінде 40-50 келі өнім жиналады деген жоспар бар. Тамырлары күш алып жергілікті климатқа бейімделгесін әр түптен 90 келіге дейін банан алуға болады дейді. Қазір мынаның өзінде где-то примерно бір 50 килодай бар. Құда қаласа қазір бірінші урожайдан где-то бір 600 тонна алайын деп тұрмыз. Жылына 1000 тонна, ары қарай уже жылына өсе береді да, 2000-2500 тоннаға шейін Құда қаласа алайын деп тұрмыз жылына. Жоспарларымыз сол, осы жер қазақстандық рынокты қазір Алматыға Шымкенттен бастайын деп отырмыз, потому что соның өзінде жетпей жатыр да. Қазақстанның өзіне 1% жабылайын деп тұр потребность Қазақстана. Серіктестік бұл кәсіпті былтыр жазда бастаған, әуелгіде 5 гектарға 7400 түп көшет еккен, көп ұзамай 9000-ға жеткізіпті. Түркістан облысының климаты қалай болар екен деп уайымдағандарын жасырмайды. Банан егілетін топырақты әбден зерттеп, Сайрам ауданының аумағы арнайы таңдалған. Топырақ қабатын қажетті минералдармен толықтыруға біршама уақыт кеткен. Тағы 5 гектар жерге банан егуді жоспарлап отырған шаруашылық алдағы уақытта авокадо, манго, ананас сияқты экзотикалық тропикалық жемістерді де жер сындырмек ниетте. Алматыда теңге ілуден жастар арасындағы 18-ші республикалық чемпионат аяқталды. Қобыланды ипподромында өткен турнирге еліміздің 10 облысы мен 2 қаладан 35 спортшы қатысты. Ат құлағында ойнайтын жігіттер теңге ілудің 3 түрі бойынша бақ сынап, нәтижесінде Шымкент қаласының және Түркістан облысының спортшылары бірінші орын алды. Айта кетейік, теңге ілуден жасөспірімдер арасындағы жарыс жалғасып жатыр. Қазір таңда осы жастар саны жыл сайын артуда. Жалпы саны 25 спортшыда қатысқан болса, осы жылы жастардың арасында тек 35 спортшы болып тұр. Жалпы саны 75-ке жуық спортшы осы жастар жасөспірімдер арасындағы Қазақстан Республикасының чемпионатында бақ сынауда. Қос класс стилі бойынша 2-ші орын алдым. Бұл жарысқа спортсмендер жақсы дайындалған, қарсыластарымыз өте мықты. Чемпион болуға болатын еді, сәтсіздіктер болды. Қымбатты көрермен, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі. Осындай хабарымызды әрі қарай спорт жаңалықтарымен және ауа райы жалғастырады.